Ассалаумағалейкум, құрметті достар. Соңғы кезде келіп жатқан тағы бір сұрақтардың бірі жаңа жылға қатысты. Енді әр жаңа жыл болған сайын бұл сұрақтар туындап отырады. Жалпы жаңа жылды тойлауға бола ма, атап өтуге бола ма, оның қандай шарттары бар, жалпы бұл қайдан пайда болған деген сияқты. Исламда негізінде екі мерекеміз бар. Бұл екі мереке, біреуі ораза айт, екіншісі құрбан айт. Енді құрбан айт бізде ресми түрде мемлекеттік мерекелердің қатарына жатады. Сондықтан біз оны барынша ресми болсын, діни болсын атап өтуге тырысамыз. Ал енді қалған мерекелердің барлығы біздің күнтізбемізде тұрған қызылмен белгіленген мерекелердің барлығы бұл діни мерекелер санатына жатпайды, яғни мемлекеттік мерекелер болып саналады. Бірақ енді жаңа жылдың тарихына қатысты әртүрлі көзқарастар бар, әртүрлі пікірлер бар. Соның ішінде жаңағы аяз ата, Ноэль, баба деп жатады, болмаса жаңағы Крисмас деп жатады. Бұның барлығы христиан дінінің негізгі дәстүрлерінен енген деп айтылады. Жалпы енді біздегі христиан дінінің әлемдегі ықпалы жоғары деп айтуға болады ғой. Жалпы біз воскресенье, жексенбі күні демаламыз. Жаңағы Христостың жаңағы рождествосында демаламыз деген сияқты. Сондықтан негізінен сол жақтан келе жатқан дүние. Бірақ енді қазір әлем бойынша күнтізбелік жылдың ауысуы болып, күнтізбелік жылымыздың өзі Григориан күнтізбесінің шығу тегі де осы христиан дінімен байланысты ғой. Сондықтан соған байланысты болғандықтан жалпы ислам әлемінде бұл христиан дінінен енген дәстүрлерді тойлау, атап өту дініміздің негізгі қағидаларына сәйкес келмейді деп айтылады. Бірақ енді бұл мемлекеттік мереке күнтізбенің ауысуы болғандықтан біз бұны қаласақ та қаламасақ та мемлекеттік мереке ретінде атап өтеміз. Бірақ бұл жерде енді мәселегер Құранда айтылады ғой, егер сендер жақсылықта, тақуалықта бір-бірлеріңе көмектесіңдер, күнәда, шектен шығушылықта көмектеспеңдер, олай болатын болса, егер жаңа жылымыз бізді күнәға итермелеп жататын болса, харамдарға итермелеп жататын болса, күнәларға, төбелеске, араққа, ішімдікке итермелеп жататын болса, азғындыққа итермелеп жататын болса, біз бұдан сақтануымыз керек. Ал туысқандардың басын қосып, көңіл күйлерін сұрап, жағдайларын сұрап, әулеттің басын біріктіру, жақсы тілектер тілеу, береке бірлік арттырып жататын болса, бұның ешқандай бір жаңағы әбестігі жоқ деп айтуға болады. Сондықтан да бұл жерде оны қалай атап өтуіне байланысты деп айтуға болады.